бас ақпараттарына өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Мендігірей, сурдо аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Армысыздар. Бүгін Атырауда сағат кешкі 6:30 шамасында қаладағы сауда ойын-сауық кешенінің бірінде өрт шықты. Нысан аумағына құтқарушылар дереу жетіп 80 адамды қауіпсіз жерге шығарды. Оның 45-і бала. Қазір арнайы штаб құрылып, қызыл жалынмен күрес жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оқиға орнынан әріптесім Асланбек Шығыр тікелей байланысқа шығуға дайын. Асланбек, армысыз, жағдайды толық баяндасаңыз, тілсіз жаумен күрес жалпы қалай жүргізіліп жатыр? Жанар, я біз қазір оқиға орындамыз. Бұл Байзар ойын-сауық орталығы, Жарбосының көшесінде орналасқан қаладағы ең ірі деген сауда орталықтарының бірі. Бұнда енді бірнеше сауда нүктелері, балалардың жаңағы ойын алаңдары, сондай-ақ тамақтану орындары орналасқан. Енді өрт жаңа айтылғандай 18:37-де басталған, бірақ енді алдын ала бізге жеткен ақпарат бойынша, бейресми ақпарат бойынша тамақтану орнынан басталды деген мәлімет бар. Бірақ енді нақты алдағы уақытта төтенше жағдай департамент бұл туралы мәлімдейтін болады. Қазір енді оқиға орнында 90 қызметкер, сондай-ақ 12 техника жұмылдырылып осы өрт сөндіру жұмыстарымен әлі де айналысып жатыр. Бұл енді жаңағы айтқандай Омс орталығындағы тұрғындардың жалпы халықтың көп жиналатын, көп келетін орындарының бірі. Иә, қазір енді өрт сөндіру жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Алдағы уақытта енді осы жағдай бойынша мәліметті әлі де сіздерге айтатын боламыз. Енді төтенше жағдай департамент мамандарының айтуынша қаза тапқандар, зардап шеккендер жоқ. Келген шығын көлемі енді өрт толықтай сөндірілгеннен кейін анықталатын болады. Қазір енді осы жерде арнайы штаб құрылып, өз жұмысын атқарып жатыр. Мендегі ақпарат, Жанар, осы. Асланбек, ақпаратыңызға рахмет. Сізден алдағы сағаттарда толыққанды ақпарат күтеміз. Естеріңізге салайын, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Асланбек Шығыр болатын. Ливандағы Хизбола Израильді бір күнде 190 реактив зымыранмен атқылады. Олардың біразы қағып түсірілген. Қалған снарядтар адам жоқ ашық жерге түсті. Бұл туралы AP агенттігі хабарлады. Израильдің кейбір орман алқаптарында өрт шықты. Зардап шеккенде жайлы әзірге ақпарат жоқ. Хизбола өкілдері Израильдің әскери базалары мен дәлдеп ататын қару шығаратын кешендерді құртуды көздеймін деп мәлімдеген. Тель-Авив маңында жүк көлігі автобус аялдамасын соғып 37 адамды жаралады. Израиль полициясы бұл лаңкестік әрекет болуы мүмкін деп отыр. Жарақат алғандар ауруханаға жеткізілді. Біреуінің халі ауыр. Оқыс оқиға Израиль барлау басқармасының штаб пәтер орналасқан маңда болған. Рөлде болған адамды сол жердегі тұрғындар тоқтатқан. Филиппинде Трами дауылынан көз жұмғандардың саны 85 адамға жетті. Тағы 41 тұрғын үстісі жоғалып кеткен. Ел президенті көптеген аймақтар оқшауланып қалды. Оларға жету қиын, сондықтан мерт болғандар көп болуы мүмкін деп ескертті. Бұл ел тарихындағы ең жойқын табиғи апаттың бірі дейді сарапшылар. Құтқару ісіне полиция мен өрт сөндірушілер де тартылған. Бір күннің ішінде жауын шашының 2 айлық мөлшері түсті. Дауыл соққан аймақтарда 4 200 000-нан астам адам тұрады. 500 000 тұрғын басқа аудандарға көшті. 6400 адам уақытша паналау орталықтарына орналасты. Жалпы елде жыл басынан бері 11 рет қатты дауыл соқты. Жұмадан бері мекемелер мен мектептер жабық тұр. Аралдар арасында жүретін кеме қатынаста тоқтатылды. Әлемде 1,5 мыңға жуық технологиялық компания бар. Олардың капиталы 1 миллиард доллардан асады. Бірақ арасында Орталық Азиядан өкілдер жоқтың қасы. Десе де осы теріс үдеріс жақсы жаққа өзгеруі мүмкін. Алдағы 10-15 жылда біздің аймақтан ірі технокомпаниялар шығады деген үміт бар. Силикон алқабында алғаш рет өткен конференцияда осындай болжам жасалды. Толығырақ Ернат Рахметұлы айтып берсін. Конференция Калифорниядағы атақты Yerba Buena Arts орталық залында өтті. Ол жерде кезінде Apple-дың негізін қалаушы Стив Джобс алғашқы смартфон таныстырған. Орталық Азияны Кремний алқабында насихаттап жүрген Silk Road Innovation Hub-ы осы алаңды әдейі таңдап алды. Бізде стартапшыларға қарағанда венчурлы инвесторлардың көп болуы аймағымызға деген қызығушылықтың жоғары екендігін білдіреді. Олар біздің өңірмен танысуға дайын.
akılды венчурлы компаниялар ең мықты стартаптар бағаланбай жүрген аймақтардан шығатынын жақсы біледі. Орталық Еуразия сондай аймақ. Біздің өңірден де болашақта Марк Цукербергтер, Джефф Безостар, Стив Джобстар шығып қалар. Біздің конференция таныстыру алаңына айналды. Конференцияға стартап иелері, инвесторлар мен ірі компания басшылары қатысты. Орталық Азиядан делегаттар да сөз тізгінін алды. Еліміздің цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі отандық стартаптар нарығының қалай дамып жатқанын айтып берді. Бізде жасанды интеллект, блокчейн, геймдейв сияқты технологиялар қатты дамып жатыр. Нарықта кәсіпкерлерде өте белсенді. Стартаптар мен кейстер бәріне анық көрініп тұр. Қаржы құйылып, мультимиллиардты компаниялар пайда болуда. Барлық жоғары технологиялы компаниялар жұмысын жай стартап ретінде бастағаны белгілі. Курсера компаниясының директоры болашақ білім берудің жасанды интеллектімен байланысына кеңірек тоқталды. Жасанды зердені бизнеске кіріктіру арқылы ғаламдық экономика 2030 жылға қарай 15 триллион долларға өсуі мүмкін. Яғни компаниялардың 70%-на жасанды интеллектімен жұмыс істеу дағдысы бар қызметкерлер ауадай қажет болмақ. Үкіметтің жасанды зерден енгізуге дайындығы бойынша Қазақстан, АҚШ, Сингапур, Британия мен Түркиядан кейін 5-ші орында тұр. Мұнда орталық Еуразиядан келген өте ақылды, еңбекқор мұраты асқақ адамдар көп. Онлайн оқу мен жасанды интеллектінің арқасында оқу және жұмыс істеу мүмкіндігі қазір барлық адамға бірдей беріліп отыр. Сондықтан орталық Еуразия тұрғындары бұл трендке елеулі күш салмақ. Silk Road Innovation Hub жұмысын бастаған алғашқы жылы миллион доллар инвестиция тартты. Ендігі мақсат осы қарқынды күшейту және шетел инвесторларын Орталық Азияға көптеп тарту. Конференцияны ұйымдастырушылар біздің аймақта тех өндіріс картасында ерекше көрсететін уақыт келді деп есептейді. Ернат Рахметолла, Еламан Мұстафа, 24 кезет. Абай облысының әлеуметтік-экономикалық дамуының кешенді жоспарына 2 жыл өтті. Үкіметпен бекітілген тұжырымдама бүгінде өзінің өміршеңдігін көрсетті. Жаңа облыс құрылғалы жылдық бюджет 2 есеге өсті. Жылу жүйелері мен жолдарға қатысты қордаланған мәселелер шешімін тапты. Тақырыпты Рүстем Қайратұлы жалғастырады. Дербес бюджетке ие болған облыс әуелі жылу жүйелерін ретке келтіруді қолға алды. Тозығы жеткен қазандықтар ауыстырылып, жылу желілері 40%-ке жаңарды. Қоғамдық көліктің жұмысы жанданып, жолдар жөнделді. Қазір біз үлкен адам, біз былай жолдан өтіп сүрініп жүретінбіз. Қазір турада зымыратып, бір сағат жүрсек, жарты сағатта барып келетінбіз. Центр бар, балалар мен немерелермен шығатын жер бар. Островғанда жақсы күрсіздер, островға балы немерелермен барсам, бірақ қоғанышты боламыз. Площадкілер детский салын жатыр. Әрбір аулаға кірсек, бұрын ондай болмайтын. Қазір әр аулаға кірсеңіз, жақсы балалар ойнайтын алаңдар салын жатыр. Көшелер тазалықпен ұсталын жатыр. Елімізде тыныштық қой. Ең бастысы халқымыз тыныштық өмір сүріп жатыр. Бюджетке қаржы түскенде Семейде құрылыс қыза түсті. Қазір жаңа көпір салынып жатыр. Қалалар мен ауыл аймақтарда жүздеген әлеуметтік нысандар бой көтерді. 2 жыл ішінде 4000-нан астам тұрғын баспаналы болды. Республика күні қарсаңында облыс орталығында тағы 30 отбасына пәтер кілттері табысталды. Келесі жоспарға 500 пәтер беретін сондай жоспар бар, бірақ та ол неге қаражатқа байланысты. Қаражат бөлінсе, бюджеттік қаражат бөлінсе, сонда жоспар арқылы 500 пәтер деп жоспарланып. Салыстырсақ та жылдарды 2022-де бізде 128 пәтер бөлінді. Ал осы жылда алсақ, сонда 2024-те уже 400-дей пәтер беріліп жатыр. Екі есе көп. Мемлекет қолдауы өңірдегі өндіріс саласын ілгерілетті. 2 жылда машина жасау зауытының өндірістік қуаты 30%-ға ұлғайды. Кәсіпорын жылына 1,5 мың трактор жасап, 4000-нан аса газ маркалы жүк көлігін шығарады. Производство с каждым годом только растет. Өндіріс саласы жыл сайын дамып келеді. Индустрия министрлігі мен жергілікті билік қолдау көрсетіп отыр. Келер жылға арналған ауқымды жобаларымыз бар. Жалпы бізде 700-ден аса адам еңбек етеді. Орташа жалақы шамамен 300 мың теңге. Облыс өзінің кірісін ұлғайтып, 2 жылдың салыстырғанда 1,7 есеге көбейген. Екінші мәселе осы экономикалық дамудың арқасында адамдардыға маңызды адамдардың тұрмысын жақсы дамытуға әсер ететін салалардың қаржыландырылуы да көбейген.
Облыста айтулы оқиғалардың бірі Мақаншы және Жаңа Семей аудандарының құрылуы болды. Халық осы жаңалықты 30 жыл бойы күтті. Бұл шешім тұрғындардың өмір сүру сапасына ғана емес, өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына серпін береді деген сенімде облыс әкімдігіндегілер. Рүстем Қайратұлы, Медет Өмірханов, 24 KZ, Абай облысынан. Қарағанды облысының Нұра ауданына қарасты Құлан өтпес ауылына 20 жылдан соң су құбыры тартылды. Бұған дейін тұрғындар тіршілік нәрін тасып ішті. Қазір су үйде ағып тұр. Жалпы облыс бойынша ауылдарды сумен қамту жұмыстары қай деңгейде? Тұрғын саны аз, бюджет қаражаты қарастырылмаған елді мекендердің мәселесі қалай шешілмек? Толығырақ тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндасын. Құлан өтпес ауылына 20 жыл бұрын су құбыры тартылған. Алайда қаржының аздығына байланысты көшеге бірнеше түбектер ғана қойылыпты. Олардың өзі әбден тозып, шетінен істен шыға бастаған. Бұл өте қолайсыз. Өткені қыста жиі қатып қалады дейді ауыл тұрғыны Дәулеткелді Сыздықов. Адам баласы жақсылыққа тез үйренеді ғой. Сондықтан су келді ауылымызда, водозаборный колонкалар тұрды. Олардың барлығын қазір алып тастап, әр үйдің ауласына су жетті. Әр үйге су кіріп жатыр. Өте қуаныштымыз, жағдайдамыз. Сапасы өте жақсы судың біздің. Осы жерден көшіп кеткен біздің ауылдың азаматтары ауылға келген уақытта осы жерден су алып кетеді. Ауылға су құбырын тарту үшін облыстық бюджеттен 162 миллион теңге қарастырылған. Соның 50% биыл бөлінді. Қазір ауылдағы 92 үйге су құбыры тартылған. Бұған қоса ескірген мұнара ауыстырылып, жаңа резервуар қойылды. 2 жылға жоспарланған жобаны мердігер мерзімінен ерте бітіріпті. Осы жылға бөлінген 80 миллионы толығымен біз игердік. Қалған ақшаны өзіміздің енді компаниядан өзіміздің қаражатымызға біз толығымен салдық. Енді ауылдың ішінде біз толығымен су құбырларын жүргіздік. Трубаның диаметрі 110 миллиметр. Оның ұзындығы 3 километр 600 метр. Нұра ауданына қарасты 37 ауыл бар, соның 29-ы тіршілік нәрімен қамтылған. Жыл соңына дейін тағы 2 ауылға су құбыры тартылады. Бұған қоса тұрғын саны аз елді мекендердің мәселесі де назардан тыс қалмайды. Кішігірім елді мекендерді жаңағы су, ауыз, таза ауыз сумен қамту жөнінде блок модульді кешендер орнатылып жатыр. Бұл бізде биылғы жылы 3 ауылда жоспарланған, қазіргі уақытта 2 ауылда жұмыстар жүріп жатыр. Жалпы бізде ауданда есептегенде 95-7% халық сумен қамтылған. Қарағанды облысында 342 ауыл бар. Оларда 209 мың адам тұрады. Бүгінгі таңда тұрғындардың 95% тіршілік нәрімен қамтылған. Алдағы жылы тағы 32 жоба жүзеге асырылмақ. Оған қазынадан 4 миллиард 800 миллион теңге қарастырылып отыр. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақымбаев, Зарина Зопхар, Қарағанды облысы, 24 KZ. Биыл Түркістан облысында 1000 шақырымнан астам жолға асфальт төселіп жатыр. Жыл соңына дейін соның 546 шақырымы тапсырылады. Кентау қаласының өзінде 30-ға жуық көше жаңғыртылуда. Қарнақ ауылы Амангелді атындағы көшенің тұрғыны Әбдісамит Сайытов ұзақ жыл бойы жол азабын тартқанын айтады. Көктемде көше батпақ болып, жазда шаң көтеріледі дейді. Енді тақтайдай тек жолмен жүреміз. Әсіресе мектепке баратын немерелеріме жақсы болды деп қуанып отыр. Мына жерден балдарымыз мектепке барады, мектептен келеді. Аяқтары лай болмай жақсы барып, жақсы келетін болды. Мына бер жақта Үштөбе көшеміз бар, мына жақтарын басқа Навай көше бәрін асфальт түсіп жатыр. Қарнақ ауылында 9 көшеге асфальт жабындысы төселген. Енді соңғы 10 көшеге жол салынып жатыр. Олардың әрқайсының ұзындығы 800 метрден асады. Бұдан кейін Құшшата мен Баялдыр ауылдарындағы 11 көшеге асфальт төселеді. Қарнақ ауылы, Баялдыр ауылы осы ауылдарға 16-8 шақырымды құрайтын 22 көшеге орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Қазіргі таңда асфальт басу жұмыстары жүріп жатыр. Мына асфальттардың барлығы салынып болғаннан кейін осы қазан айының 20-ларына қарсы біз ұлттық сапаны шақырып көшелердің барлығынан сынама алатын боламыз. Қалалық әкімдік жаңадан салынатын жолдардың сапалы болу үшін ұлттық сапа орталығымен келісім шарт жасасқан. Орталық соңғы 4 жылда Түркістан облысы бойынша 1292 нысанды бақылауға алып тексеру жүргізген. Республикалық облыстық маңызды жолдардан бөлек қала елді мекен көшелерінің құрылысын орташа немесе күрделі жөндеу жұмыстарының сапасын тексеруге 3300 рет бардық. Нәтижесінде 11 мыңға жуық сынама алынды. Сол 11 мыңның 4 мыңы нормаға сәйкес болмай шықты. Бүгінгі таңда
мамандар тарапынан 2235 ахау анықтап, нәтижесінде 2000-нан астамы қалпына келтірілді. Атқарылған жұмыстардың нәтижесінде мердігерлер 2 миллиардқа жуық теңгеге сапасы салынған жолдарды қайта қалпына келтіру жұмыстарын жүргізген. Жақында ғана өңір басшысы мердігерлердің жұмысын сынға алып, жол сапасын қадағалауды қатаң тапсырған еді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбілов, 24 кезет, Түркістан облысынан. Шығыс Қазақстан облысында тұратын Борис Бабинский техниканы металл бөлшектерінен құрап, көпшілікті таңғалдырып жүр. Ол өз қолынан шыққан трактор мен квадроциклдің арқасында талай шаруаны бітіріп, табыс көзіне айналдырған. Техниканың тілін әбден меңгерген шебер көрші қолаңның бәріне көмектеседі. Выдрих ауылында Борис Бабинскийді танымайтын адам жоқ. Шөбін таси алмай, отын жаралмай отырғандардың бәрі оның ауласына бірге келіп кетеді. Себебі қолында ауыл шаруашылық техникасының түр-түрі бар. Бәрін өзі құрастырған. 20 лет этот двигатель ездит, ни разу не сломался. Масло от замены до замены. Бұл трактор шеберге тым ыстық, себебі темір терсегін түгендеп құрауға 5 жыл кеткен. Оған тіркейтін отын жарғыш құрылғының гидравликалық және механикалық түрінде өз ойластырды. Ауылдықтар үшін екеуінің де маңызы зор. Уақыт үнемделіп, бір шаруа болсын тез бітеді. Ставишь сюда чурку, сразу колет на 4 части. Вот гидравлик. Борис алғашқы тракторды 15 жасында құрастырған. Бұл өнердің бойына кімнен қайдан дарғанын өзі де білмейді. Мүмкін бала кезімде ағамнан көрген шығармын, әйтеуір техникаға өте жақын болдым. Мектепте үздік болдым деп айта алмаймын, есеп шығаруда осал едім. Бірақ мынаның бәріне өлшем керек қой. Интернеттің көмегінсіз өзім ақ жасап алдым. Шаруа қор жігіт хоббинің арқасында табыс тауып, ісін дөңгелетіп отыр. Қымбат техниканы қолдан жасап, артық шығыннан да құтылады. А вот эта вся навеска стоит 2 миллиона. Сколько вышло? А я всё с металлом варил, я не знаю, может, неделю варил, две. Круглый год, как вот особенно сезонная работа. Әсіресе осындай күзгі жиын терім кезінде Борис Бабинскийге көп келеміз. Себебі қолында бәрі бар. Қыста қар тазарта алмай қиналсақ та осы кісіден көмек сұраймыз. Борис бос уақытында омарташылықпен айналысады. Кейде өзі құрастырған квадроциклге отырып, шалғайдағы шаруасында реттеп келеді. 10 лет на нем езжу, еще как собрал, ни разу ничего не делал. Борис-тің ендігі арманы жол талғамайтын көлік құрастыру. Қары қалың қысы суық аймақ үшін мұндай техниканың орны бөлек дейді ол. Эльмир Ахметов, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет. Бүгін Атырауда сағат кешкі 6:30 шамасында қаладағы сауда ойын-сауық кешенінің бірінде өрт шықты. Нысан аумағына құтқарушылар дереу жетіп 80 адамды қауіпсіз жерге шығарды. Оның 45-і бала. Қазір арнайы штаб құрылып, қызыл жалынмен күрес жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оқиға орнынан әріптесім Асланбек Шуғатарды тікелей байланысқа шығуға дайын екен. Асланбек, армысыз, тағы да жағдайды толығырақ баяндасаңыз, өрт оқшауланды ма? Тағда кеш жарық жанар, біз қазірме оқиға орнына жақынырақ келдік. Енді бұл жерде өрт сөндіру қызметкерлері әлі де осы жұмыстармен айналысып жатыр. Менің жанымда қазір облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Назарәлі Селимов мырза тұр. Назарәлі мырза, қазіргі жағдай туралы толығырақ айтып берсеңіз. Бүгін 27 қазан күні 18 сағат 37 минутта күштер мен құралдар жүйе басқару орталығына Атырау қаласы Құлманова көшесі 111-А ғимаратында 2-ші қабатта 4-ші шығу бойынша аппарат кетті. Байзар сауда орталығы барлық жерге орам 2-ші жоғары ранг бойынша көтеріліп орта орнына жіберілді. Орта орнына келгеннен кейін Байзар сауда орталығының 2-ші қабатта дескемер қоймасының жану анықталды 150 шаршы метр көлемінде. Шатырын жану анықталды. Барлық жұмылдырған осы өртке 90 адам жеке құрам. 4-ші департаментінің 12 дана техника, 13-ші жетеуі негізгі, 5-ші арнайы техника. Өрт шыққан кезде ғимараттың ішіне 1000-ға жуық адам болды. Олар бәрі өзі далаға шығып, сосын біздің қызметкерлер, департамент қызметкерлері 80 адам қауіпсіз жерге көшірілді, эвакуацияланды. Зардап шеккендер жоқ. Атырау қаласының барлық қызметтері жұмылдырылды. Осы өртке жедел жәрдемнің қызметкерлері, полиция қызметкерлері, 50 шақты қызметкерлері жұмылдырылды. Атырау жарық су арнасы, апаттар медицина орталығының қызметкерлері. Қазіргі таңда зардап шеккендер жоқ. Қандай да қауіп бар ма? Қайда? Қауіп бар ма? Қауіп бар ма қазір, қандай да бір? Қазір ешқандай қауіп жоқ. Өрттің таралуы тоқтатылды. Қазіргі таңда
4 жангерлик участогу жумуш жасоодо барлыгы 8 окпан, 2 лафетти окпан үстүн сөзүнүн сынып атыр. Автосатлар аркылуу 6 окпан ишинин берип атыр. Көрөбүз. Жакшы аппаратыңызга рахмат. Урматты көрүмүн, биз азыр энди ошо окуяга орундамыз. Энди ошодон артык жакындауга дал азыр бизден де мүмкүндүк жок. Бүгүндө кауптуу болгондон кийин ары карай өткүзбөйдү. Биз бул жагдайды алды бакылауда сактайбыз. Кандай да бир жаңылык болсо, силерге кабарлауга азырбыз. Жанар, акпарат азырга болсо. Көп рахмет. Я адам шыгыны болмай, тезирек өрт өшүрсүн. Эстериңизге салайын, бизбен тикелей байланышта болгон арттесим Асланбек Шыгыр болатын. Шығыс Қазақстан облысында жеке сектордағы 1300 үй өрт қауіпсіздігін талаптарына сай болмай шықты. Бұл жайында төтенше жағдайлар департаментінің мамандары мәлімдеді. Құтқарушылар өңірдегі 9 ауданды аралап, барлық үйдің пеші мен жылыту жүйесін, мұржаларын толық зерделеп шыққан. Апаттың алдын алуға бағытталған 28 мыңға жуық қауіпсіздік шарасын өткізді. Шығыс ауылы Өскемен қаласының іргесінде орналасқан шағын елді мекен. Мұндағы баспаналардың басымында жылу жүйесін тұрғындар өздері орнатқан. Сондықтан кей үйлерде қауіпсіздік талаптары мүлдем сақталмаған. Қайғылы жағдайдың алдын алу үшін құтқарушылар әр үйге кіріп түсіндірме жүргізуде. Мобильді топ өкілдері әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға басымдық беруде. Олар бұған дейін орнатылған газ датчиктерінің батареясын ауыстырып, жаңасын орнатуда. Бақылау барысында былтыр ғана орнатылған газ датчиктерінің істен шыққанын көріп отырмыз. Батареясы отырған, оның барлығын бірден ауыстырып шығамыз. Жалпы бұл құрылғының пайдасы орасан зор. Сондықтан биыл тағы 15 мың данасын орнатамыз. Ал ауылдағы мына үйдің пеші жедел жөндеуді қажет етіп тұр. Қыс болса қырастында, дегенмен әлеуметтік жағдайы төмен отбасының жөндеу жұмыстарына жұмсар қаржысы жоқ. Мұндай жағдайда мобильді топ мүшелері өз қаражатына қолдау көрсетіп жатады. Мобильді топтың құрамында қоғам белсенділері мен білім бөлімінің мамандары бар. Қайғылы жағдайды болдырмау үшін барлығымыз қолдау көрсетуге тырысамыз. Керек болған жағдайда білім бөліміндегі қамқоршылық кеңеске жүгінеміз. Әр отбасында балалар болғандықтан кеңес мүшелері қолдан келген көмегін ұсынуға. 2023-2024 жылғы жылу маусымында аймақта 307 тұрмыстық өрт оқиғасы тіркелді. Салдарынан 23 адам қаза болды. Оқыс оқиға қайталанбау үшін құтқарушылар әлеуметтік қызметкерлер мен еріктілерден құралған топ күнделікті 100-ге жуық үйді аралап, қауіпсіздік талаптарын түсіндіруде. Мерей Баят, Вячеслав Ветлугин, Шығыс Қазақстан облысы, 24 KZ. Хабар арнасында Құнар Плюс реалити шоуы көрерменге жол тартты. Бұл үміт болып бара жатқан ауыл шаруашылығын дәріптеуге арналған жоба. Реалити шоу дипломмен ауылға барған жастарға немесе ауыл тұрғындарына төрт түлікті бағудың заманауи үлгісін көрсетеді. Бүгін 19:00-де тың жобаның алғашқы бөлімі. Құнар Плюс реалити шоуының алғашқы көрсетілімі кинотеатрда өтті. Ауыл шаруашылығын дәріптеуге арналған жобаның премьерасына танымал адамдар, кәсіпкерлер шақырылған. Жоба авторларының бірі Жәнібек Кенжебаев 6 жылдан бері шаруашылықты дөңгелетіп отырған кәсіпкер. Реалити шоу арқамызда біз көрермендерге және ол біздің отбасыларымызға заманауи технологиялар туралы көп мәлімет беріп жатырмыз. Мысалы, қалай чип салу керек, қалай ем салу керек, қалай емдеу керек, қандай аурулар бар, тағы басқа мәселелер туралы көз жеткізіп жатырмыз. Жоба Алматы облысының Ақсеңгір ауылында түсірілген. Көп балалы екі отбасы және дипломмен ауылға барған бір отбасы таңдалыпты. Оларға 30 қой мен 2 сиырдан үлестірілген. Сала мамандары мал бағудың қыр-сырын үйретеді. Жүргізушілер болса контенттің қызықты болуына жауапты. Маусым соңында ең көп төл алған отбасыға қомақты сыйақы қарастырылған. Ауыл шаруашылығына деген қызығушылықты арттыру және сол арқылы бизнес жасап табыс табудың жолдарын көрсету. Осы үш отбасы мал шаруашылығынан ең көп табыс табу үшін сайыс болады. Ең соңында жеңген отбасы ең көп, мысалы, малдың қалай приплодын алған отбасы, ең көп табыс тапқан отбасы 10 миллион теңгеге ие болады. Құнар Плюс реалити шоуы 24 бөлімнен тұрады. Ол хабар арнасынан айына 2 рет, жексенбі күні 19:00-де көрсетіледі. Бұл жобада мал шаруашылығына қызыққан көрермендер үшін кәсіпті дөңгелетудің қыр-сыры көрсетіледі. Аршын Кемелжан, Мұхит Құдықбаев, 24 KZ, Алматыдан. Бүгін Елорда аруы байқауының қатысушылары қарттар үйінің ауласын тазартты. Республика күніне орай арулар қарттардың көңіл күйін көтеріп, дастархан жайып, кішігірім концерт қойды. Оларға әжеміз өз ақ батасын берді. Құсқа атын берсін. Бір-біріне шерік болып жүріңдер.
Елорда аруы дарынды жастар алаңы осыған дейін 30-ға жуық қайырымдық іс-шарасын ұйымдастырған. Бұл байқау елімізде биыл алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Мақсаты жастарды жақсылық жасауға бейімдеу. Былтыр қазан айында кастингке 800 қыз қатысып, оның 25-і финалға жолдама алған. Қорытындысы алдында желтоқсан айында өтеді арулар. Жыл соңында іс-шараларға белсенді қатысу бойынша бағаланады. Бұл әлеуметтік жоба енді жыл сайын ұйымдастырылмақ. Біз қалалық жаңағы сенбілік шараларға қатысып, бүгінде мысалы қарттар үйіне, осы айда атап өтілген қарттар күніне байланысты және де республика еліміздегі республика күніне орай бүгін қарттарымызды құттықтай келдік. Бұл Елорда аруы дарынды жастар байқауының негізгі мақсаты бұл қайырымдылық жобаны алға тарту, насихаттау. Әзірге тарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықтыңыздар.